Мен Наман Ғазы қызы Қария, Қазақстан Республикасының азаматымын. Бұл видео жазудағы себебім, қазіргі таңда Қытай Халық Республикасы, Іле Қазақ Автономиялы облысы, Тарбағатай аймағы, Көбіксары ауданында үй қамағында отырған әкем, Сүлейменұлы Аманғазы мен анам Қабылбек қызы Нағымды. Қытай Халық Республикасы ешқандай шарт қоймастан, қолдарына паспорттарын беріп, ешқандай кепілдік адам сұрамай, жіберуін талап етемін. Бұл кісілер Қазақстан Республикасының ықтияр куәлігін алған. Яғни олар осы Қазақстан Республикасында тұрақты тұруға құқылы. Сондықтан ертерек қайтарып беруін талап етемін.